Алматының әкімшілік қамау мекемесінде жатқан жақынына бірнеше адам азық түлік апарды. Әкелген затты полицей кезекпен қабылдады. Бұл әкімшілік түрмеде қазір нақты қанша адамның отырғаны белгісіз. Кезекші ондай ақпаратты айта алмаймын дейді. Ал кеше босап шыққан азамат 22 ақпанда митингке шықпаған адамдарды да үйінен әкеліп қамады дейді. Алматы облысы тұрғыны Ақмөлдір Төлебекова күйеуі Асхат Шыныбековке тамақ әкелді. Сөзінше Шыныбеков 22 ақпан күні үйінде болған митингіге шықпаған, бірақ полиция оны қаңтар айында өткізген пикет үшін жауапқа тартқан. Соларда қарсылық көрсеткен Асхаттың аяғы жараланған. Тура тізесінің астына үлкен ісіп кеткен, қып-қызыл болып тұр, мен көрдім. Және аяқ тобық жағында қан аққан жаралар бар. Оны естідім. Жедел жәрдем шақыртып, оның бәрін қағазға түсірген құжаты бар. Үйден алып кетті, қолын бұрап алып кетті. Ол да оның бәрі видеоға түсірілді, оған қарамастан 15 тәулік берді. Мен оған келіспеймін, оны сотына кіргізбеді мені, сыртта тұрдық, сосын сотында адвокат болмады деп естідім. Сол жақ қабырға мына бүйірінің тұсынан собырдың жігіттері, спецназдың балалары ұра бастады мені. Митинг күні полициядан таяқ жедім дегендердің бірі Ербол Алин. Нұрсұлтан тұрғыны Алматыда демократиялық партия белсенділерімен бірге ұсталған. Айтуынша жараланғанын әуелде ет қызуымен сезбеген, полицияда жібермеген. Жедел жәрдем қызметі қабырғасы сынғанын, кеуде жарақаты бар екенін айтқан, соңғана емханаға апарған, бірақ рентген қорытындысын қолына бермеген. Бүйтіп бассам ауырады в любом случае. Бұл ушиб па не екен әлі бе, или перелом ба, бірақ ана реброны, не қабырғаны бүйтіп нетсем, жаңағы жерді бассам ауырады. Түні бойы жата алмай шықтым. Қазақстанның кез келген азаматына дөрекі күш қолдануға ешкімнің ешқандай правасы жоқ. Тем более аштық жариялаған адамдарға айта, двойное усилие. Бұл өрескел заң бұзушылық. Бұл жерде спецназдың собырдың жігіттеріне инструктаж жасалынбаған. Қазақстандағы адам құқығы жөніндегі бюро директоры, құқық қорғаушы Евгений Жовтис бұл жағдайға биліктегілердің полиция әрекетін қолдай сөйлеуінің әсері бар дейді. Действует жестко, задерживают. Биліктің әрекеті қатал. Ұстайды, соттайды, адвокатты кіргізбей қоюдан да ұялмайды. Сот процесінің қаншалықты әділ өткенінен қымсынбайды да. Жаппай жазалап қамауды біледі. Бейбіт шеру өткізу туралы заң жобасы талқыланып жатқандағы бұл жағдай биліктің өзгере қоймайтынын көрсетеді. Олар заңды дұрыс өзгертеді деп күтудің өзі қиын. Поэтому ожидать от них, что они закон как-то будут менять нормально, очень трудно. Демократиялық партия құрушылар мен шетелде тұратын оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбілязов халықты 22 ақпанда митингіге шығуға шақырған. Митинг уақытын бірі түске дейін, екіншісі түстен кейін деп белгілеген. Екшеруге келгендерді де арнайы жасақ ұстап әкетті. Құқық қорғаушылардың есебінше ұсталғандар 300-ден асқан. Митингілерден кейін 2 күн өтсе де Ішкі істер министрлігі ресми ақпарат таратпады. Манас Қайыртайұлы, Ринат Фазылбаев, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.